облыстық Пушкин атындағы әмебап ғылыми кітапханада жан жарасын айналған Ауғанстан атты ауған соғысының ардагерлерімен кездесу кеш өтті. Іс-шараға жоғары оқу орындарының студенттері мен әскерилер қатысты. Биыл кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғаны 26 жыл. Кітапханада ұйымдастырылған салтанатты кеште ұрыс даласынан сыр шертетін әндер айтылды, қойылымдар қойылды. Оқ пен оттың ортасынан аман оралған ел ағалары жастарға ауған соғысы жайында кеңінен мәлімет берді. Жиынның мақсаты жастарды ерлікке, ұлтжандылыққа тәрбиелеу дейді. Облыстық ауған соғысы ардагерлер қауымдастығының төрағасы Серғали Рысбеков. Айта кетейік, ауған соғысына Қазақстаннан 2086 жауынгер қатысты. Оның 68-і майдан даласында ерлікпен қаза тапса, екеуі іс-түссіз кеткен. Елге оралған ардагерлердің 70% денсаулығынан айырылған. 22 мың ауған соғысы ардагерлерінің Қазақстан бойынша 1000-ға жуығы сол ауған жерінде ерлікпен қаза тапты. Бұл іс-шараның өткізіліп атқан жаңағы себебі де сол ауған жерінде біздің қарулас жолдастарымызды әр жыл сайын еске алып отырамыз.